بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أصار رقمده يركشي ميرمد الله تعالى من رسمده بارلق مقتولر الله قتيسله Аллахтың игілігі мен сәлемі өзінің сүйікті елшісі Мұхаммедке, Мұхаммедтің әулеті мен сахабаларына және олардың соңынан қияметке дейін ергендерге болғай. Содан кейін бауырлар, бүгін сіздермен бірге маңызды тақырыптардың бірі Рамазанды қалай қарсы аламыз деген тақырып жайында Söz qozğalı otırmız. Ötkeni Ramazanğa sanawlı gana kündər qaldı. Jäne Ramazanda bizdiñ amallarımız qabıl bolu üçin bizdiñ jasağan qulçılıq ibadatlarımız, jaqsılıq itaqatlarımız Allah Taalanın aldında qabıl bolğan amallardıñ qatarınan bolu üçin biz qanday körünüşte dayındıq jasawımız kerek. Ol närse bizden qanday dayındıqta talap etedi, sol jayında inşallah Söz qozğaytın bolamız. Bugünkü taqırımızda qazırıq taŋda közü tiri ülken qalımdarımızın biri Şeyh Salih Al-Usaymi degen kisinin kişigirim paydasın oqıp ötetin bolamız. Ol kisi özinin hutbalarının birinde Ramazan ayın qalay qarsı alamız degen taqırıpta kişigirim nasihat jasağan eken, sonra inşallah sizlermen bölüse ketsek. Odan aldın Şeyhti Aralarınızda tanıtındarınız var, jene tanımaytındarınız var. Tanımaytındarınız bolsa, Şeyh ben tanıstıra getsem. Şeyh Salih Al-Usaymi degen kisi, qazırıq taŋda közü tiri ülken qalımdarımızdıñ biri. Bul kisi Saudi Arabiya memleketinde Riyad qalasında ömür sürüp jatkan, ülken ğulamalar kengesine müşelik etken, bilikti de bilimdi ülken ğalım. Endi ol kisinin sözlerini oquğa kirissek aytadı. إن قدوم شهر رمضان يستحق منا وفادته بأتم استقبال. Расында Рамазан айының келуі бізден ол айды өте керемет әрі құрметті көріністе қарсы алуды талап етеді дейді. Шынымен де бауырлар, егер бізге былай ойлап қарайтын болсақ, егер бізге үйімізге құрметті де қадірлі бір кісілер қонақ болып келіп жатса, біз ол кісілерді күтіп алу үшін сондай қатты дайындаламыз. Оларды керемет әрі құрметті көріністе күтіп алудың барша қамын жасаймыз. Дәл сол сияқты айлардың төресі болған, айлардың ішінде береке мен қадір қасиетке ең толысы болған Рамазан айын бізге қонақ болып келген айлардың ішінде ең қасиеттісі болған осы Рамазан айын біз керемет әрі құрметті көріністе күтіп алу керекпіз. Сөйтіп сөзін жалғастырып айтады, енді Рамазан айын біз қалай күтіп алсақ, оны құрметтеген боламыз. Қалай күтіп алсақ және қандай себептерді алсақ, оның қадірі мен бағасын дұрыс деңгейде берген боламыз. Айтады, ومدار ما يحصل به الانتفاع في استقبال رمضان أربعة أصول. Айтады, Рамазан айында Рамазаннан, оразасынан, намазынан, құлшылық ғибадаттарынан, оқыған құрандарынан, жасаған садақаларынан пайда алғысы келетін адам келесі төрт негізге мән беру керек дейді. Келесі төрт негізге мән беру керек дейді. Al-aslul awwal ad-du'a qablahu. Birinchi negiz Ramazanning oldinda duo yasaw. Qala ta'ala Alloh ta'ala aytdi dedi va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Sendlarning robbilaring aytdi, "Mağan duo qilinglar, men sendlarga javob beraman" deb. Va qala sallallohu alayhi va sallam, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisda aytganday, "Ad-du'a huwa al-ibada." Дұға ол нағыз ғибадаттың өзі деген. وَمَدَارُ الدُّعَى النَّافِعْ فِي اسْتِقْبَالِ رَمَضَانْ ثَلَاثَةُ أَنْوَعْ. Және Рамазанда дұға қылу үш
себептің немесе үш нәрсенің бірінде болады. Яғни үш себепте айналады. Ахадуха біріншісі, яғни Рамазанда дұға қылу үш түрлі болады. Біріншісі дуа ул абди раббаху ан юбаллигаху шахр рамадан. Фаядъу Аллаху азза ва джал, Аллахумма баллигна рамадан. Бірінші дұғаның түрі Рамазанның алдында болатын дұға. Рамазаннан алдын жасалатын дұға екен. Яғни Аллах тағала бізді Рамазанға жеткізсін деп дұға қылу. Өйткені біз білеміз, сахабалар, алдыңғы өткен ізгі ғалымдар, олар Аллах тағаладан Рамазанға жеткізулерін 6 ай бойы сұрайтын болған. Сөйтіп Рамазанға жеткеннен кейін Рамазанда қосылық ғибадаттары толық көріністе барынша өтеп біткеннен кейін олар 6 ай бойы Аллах тағаладан сол Рамазанда жасаған құлшылық ғибадаттарын қабыл етуді сұрайтын болған. Яғни жыл 12 ай бойы олар дұғада болған. 6 ай бойы Рамазанға жеткізуді сұраған және Рамазаннан аман-есен өткеннен кейін олар 6 ай бойы Аллах тағаладан сол Рамазанда жасаған құлшылық ғибадаттарын қабыл етуді сұраған. Шейх Хафизахуллах сол нәрсеге ишарат қылып жатыр, яғни нұсқау беріп жатыр. Біз Рамазаннан алдын 6 ай бойы дұға қылмасақ та 6 күндей уақыт қалды. Сол 6 күн бойы Аллах тағалаға бізді аман-есен Рамазанға жеткізші деп дұға қылуымыз керек. Өйткені Шағбанның 29-шы күнінде немесе 28-шы күнінде өмірден өтіп атқан адамдар өте көп. Қаншама адамдар Рамазанға жете алмай қалып жатыр. Сол нәрсенің біз қаншалықты маңызды екенін сезініп, Аллах тағаладан Рамазанға бізді жеткізуін тілеуіміз үшін жалбарынып сұрауымыз керек. Өйткені Рамазанға жетудің артықшылықтарының бірі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінің бірінде бір кісі жайында айтады, Аллах тағала жолында күресіп, Аллах тағала жолындағы шайқаста мерт болған кісі жайында айтады. Және одан кейін бір жыл өмір сүрген кісі жайында айтады. Екеуінің қайсының сауабы Аллахтың алдында ұлы деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бір жыл кейін өмірден өткені ұлы дейді. Өйткені бір жылда ол пәленше ракаат намаз оқыды емес пе, және Рамазан айында ораза ұстады емес пе деп. Яғни Рамазанға жетудің өзі ұлы бір нығметтердің және ұлы бір артықшылықтардың қатарынан екен. Екіншісі уасаниха дуа ул абди раббаху ан юваффиқаху фиха ли салихил аъмал фаядъу раббаху аллахумма аинна фихи аля сиями вал қиям ва ма тухиббу мин саилил аъмал. Екінші дұғаның түрі, біріншісін айттық, Рамазанға жеткізу дұғасы. Екіншісі Рамазанға жеткеннен кейін сол Рамазанда салихалы амалдарды істеу үшін Аллах тағаладан тауфиқ тілеу. Өйткені көп адамдар Рамазанға жетіп жатады. Тіпті Аллах тағаладан Рамазанға жеткіз деп дұға қылған болуы да мүмкін көпшілік адамдар. Бірақ олардың көбісі Рамазанға жеткеннен кейін салихалы амалдарды жасауда жалғасымды болмайды. Немесе салихалы амалдарды жасауға мүлде қадам баспайды. Ол үшін не істеу керек екен? Дұғаның екінші түрін жасау керек екен. Дұғаның екінші түрі Аллах тағала бізге осы Рамазан айында ораза ұстауға, түнде тұрып намаз оқуға және де басқа да салихалы амалдарды жасауға тауфиқ бере гөр. Өзің разы болған амалдарды істеуге бізге жеңілдік бере гөр деп Аллах тағаладан тілеуіміз керек екен. Өйткені егер Аллах тағала бізге тауфиқ бермесе, біз еш нәрсеге құш құдіретіміз жете алмайтын әлсіз пендеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дұғаларының бірінде айтатын болған: "Уала такилни иля нафси торфата айнин. Я Раббым, мені кірпік қағар мезетке, кірпік қағар сәтке өз-өзіме тастай көрме" дейді. Яғни адам өз-өзіне еш уақытта сүйеніп қалмау керек. Әрдайым Аллах тағаладан жеңілдік сұрап, сәттілік, тауфиқ сұрап, Аллах тағалаға тәуекел ету керек. Сол үшін сахабалар радиаллаһу анхум айтатын болған: "Лаулаллах махтадайна ва ла тасаддақна ва ма саллайна" дейді.
Егер Аллах болмағанда, дейді, қараңыздар, Аллах болмағанда, Аллах бізге жәрдем беріп, бізге тауфиқ бермегенде туралыққа келмес едік, намаз оқымас едік және садақада бермес едік, дейді. Олар осы нәрсені түсінген. Яғни біз Рамазанға жету дұғасын қылғаннан кейін, Аллах тағала қалап Рамазанға аман есен кіріп жатсақ, Аллах тағаладан сол Рамазан айында жақсы амалдарды жасауға жәрдем беруін сұрауымыз керек екен. Енді айтады, وَثَالِثُهَا үшіншісі دُعَاءُ الْعَبْدِ رَبَّهُ أَنْ يَجْعَلَهُ ف۪يهِ مِنَ الْمُتَقَبَّلِينَ وَأَنْ يَخْتِمَ لَهُ بِالْعِتْقِ مِنَ النِّرَانِ فَيَدْعُوا رَبَّهُ قَائِلًا اللّٰهُمَّ جَعَلْنَا ف۪ي رَمَضَانَ مِنَ الْمُتَقَبَّلِينَ وَاخْتِمْ لَنَا بِالْعِتْقِ مِنَ النِّرَانِ Енді қараңыздар, керемет машалла пайдалар айтып жатыр. Бірінші, Рамазанның алдында дұға қылу керек екенбіз. Екіншісі, Рамазанға жеткеннен кейін сол айында жақсы амалдарды істеуге қатысты дұға қылу керек екенбіз. Үшіншісі, сол Рамазанға жеткеннен кейін, ол Рамазан айында жақсы амалдарды істегеннен кейін, Аллах тағаладан сол амалдарымызды қабыл етсін деп дұға қылуымыз керек екен. Өйткені қаншама адамдар Рамазанға жетуі мүмкін. Рамазанда салихалы амалдарды жасау мүмкін, тіпті амалдарды жасауда өзгелермен жарысып, оза түсуі мүмкін. Бірақ Аллахтың алдында олардың амалдары қабыл етілмейді. Кейбір себептермен. Сол себептерге түсіп қалмауымыз үшін Аллах тағаладан біздің амалдарымызды қабыл етуін сұрауымыз керек. Көрдіңіздер ме, дұғадағы дәрежелер қалай? Бірінші, Рамазанға жеткізуді дұға қылуымыз керек. Рамазанға жеткізуін дұға қылуымыз керек Аллахтан. Екіншісі, сол Рамазанда салихалы амалдарды істеуімізді дұға қылуымыз керек. Үшіншісі, салихалы амалдар істеп болған күннің өзінде Аллах тағаладан сол амалдарымызды қабыл етуін сұрауымыз керек екен. Сол үшін сахабалар не істейтін болған? 6 ай бойы Аллах тағаладан Рамазанға жеткізуін сұрайтын болған. 6 ай бойы Рамазаннан өткеннен кейін Аллах тағаладан сол Рамазанда жасаған құлшылық ғибадаттарын қабыл етуді сұрайтын болған екен. Міне, бұл бірінші негіз, бауырлар. Бұл бірінші негіз. Аль-аслу сәни, екінші негіз. Истиқбалу Рамазан бинниятил халиса аля амалил хайр. Рамазанды таза ниетпен, шын жүрекпен қарсы алу, дейді. Ол айда тек жақсылықтарды жасаймын, жақсылықтан басқа еш нәрсе істемеймін деген сияқты өз-өзіне іштей уәде беру, сөз беру арқылы қарсы алу керек екен. Бірінші негіз айттық, дұға деді. Екінші негіз таза ниетпен қарсы алу екен. Айтады: "Би ан яджма'а аль-абду қалбаху аля ан я'мала фи Рамазан ас-салихат." Рамазанда салихалы амалдарды істеймін деп жүрегінен шын ниетпен тілек білдіру керек. Бүкіл жүрегін сол нәрсенің үстінде жинай білу керек, дейді. Өйткені жүректегі нәрселерді Аллах білуші. Біз сыртқы көзге, адамдарға жүрегіміз таза, біз тек жақсылықты қалап жатырмыз дегенімен, біздің жүрегімізде не болып жатқанын, не кіріп, не шығып жатқанын Аллах тағала бізден жақсы біледі. Аллах тағала ол жайында айтады, дейді. قال الله تعالى قل أتعلمون الله بدينكم. Сендер Аллах тағалаға оның діні жайында, немесе жүректеріңде болып жатқан нәрсе жайында, өздеріңнің діндерің жайында үйреткілерің келеме? Валлаху яалему ма фис самавати ва ма фил ард, валлаху бикулли шайин алим. Расында Аллах тағала аспандар мен жердегілерді біледі, дейді. Өйткені Аллах тағала әр нәрсені білуші. Яғни жүрегіңде болып жатқан нәрсені Аллах тағалаға үйретпек қой, білдірмек қой, Аллах онсыз да біледі. Бастысы өз-өзіңмен шыншыл бол. Аллах тағала Құранда айтқандай: "Балил инсану аля нафсихи басира." Адам өз-өзін жақсы біледі. Сіз өзіңіздің жүрегіңізде не болып жатыр, ішкі дүниеңізде қандай құбылыстар болып жатыр, сіз ол нәрсені басқалардан қарағанда жақсы білесіз. Ал Аллах тағала сізден де жақсы біледі. Аллах тағала сіздің жүрегіңізге не нәрсенің баратынын бармай жатып біледі. Сыртқы көзге сіз керемет машалла болып көрініңіз мүмкін, бірақ ішкі дүниеңізде не болып жатқанын сіз білесіз, ал сізден жақсы Аллах біледі. Сондықтан Аллахпен шыншыл болу керек. Аллахпен шыншыл болу керек. وقال النبي
sallallahu aleyhi ve sellem innamal a'malu binniyat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi aslında amaldar niyetke qaray ölçenedi, esepteledi degen. Kez kelgen adamnın amalı niyetimen ölçenedi. Niyetin jaqsı bolsa, Allah üçin bolsa, sol närsenin savabın alasın. Al dünya üçin nemese densaulıq üçin oraza ustaytın bolsan, ol närsenin savabın emes, belki künäsin tartatın bolasın. Өткені құлшылықты дүниелік пайда үшін жасау, ол сауаптан гөрі күнәға жақын іс. Сауаптан гөрі күнәға жақын іс. Ал адамның басты мақсаты дүниелік пайда емес, діни пайда, ахиреттің пайдасы болу керек. Сонымен қатар діни пайдадан бөлек дүниелік пайдалар, егер құлшылық ғибадаттарды жасаудан кейін немесе жасау барысында келіп қалатын болса, ол Аллаһтың құлдарына деген ерекше бір жақсылығы. Баракалафик. Біздің мақсатымыз ол болмау керек. Кейбіреулер оразаны арықтау үшін, артық салмақ тастау үшін, немесе асқазанын тазалау үшін ұстайды. Ол нәрсе дұрыс емес бауырлар. Ниетіміз, мақсатымыз Аллах Тағаланың разылығы, жәннат болу керек. Егер сонымен қатар дүниелік пайдаларға қол жеткізіп жатсақ, альхамдулилля, Аллах Тағаланың бізге көрсеткен бір мейірімі, танытқан бір жақсылығы болмақ. Ал біз басты мақсат ретінде діни пайданы көздейміз, дүниелік емес. Сосын айтады: "Ва кана ал-имам Ахмад яқулу либнихи Абдулла", Имам Ахмад өзінің баласы Абдуллаға былай деп айтатын болған дейді. "Я Абдулла, ва Абдулла, ин уй хайран, жақсылықты ниет қыл. Фа иннака ва ин лам таъмал, фа ниятул хайри лака амал". Үйткені сен жақсылықты жасамайтын болсаң да, жақсылықты жасауға ниет етіп, шын ниет білдіруінің өзі саған жақсылық деген екен. Қараңыздар, Имам Ахмад рахимахулла өзінің ұлына қалай өсиет қылды? "Ей Абдулла, уа балақай, жақсылықты ниет қыл" деді. "Өйткені сен жақсылықты жасай алмай қалсаң да, жақсылыққа ниет қылуының өзі саған жақсылық болып қайтады" деді. Бұған дәлел хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте не деді? Кімде кім бір жақсылықты ниет қылып, оны істейтін болса, оның жақсылығы алады деді. Істей алмай қалса, ниет үшін бір жақсылық алады деді. Көрдіңіз бе? Осындай ұлы жақсылықтарға қол жеткізу мүмкіндігі берілген кезде мұсылман адамдар жақсылыққа ниет қылудың өзінен бас тартып жатса, немесе еріншекті қылып жатса, онда ол нағыз махрумдықтың белгісі. Нағыз махрум адам ниетімен жақсылық қылып қойып, сол ниет үшін сауап алудан бас тартып, немесе сауап алғысы келмей ниет қылуға ниет білдірмей жүрген адам. Баракалафикум. Көрдіңіздер ме? Ниет қылдыңыз, жақсылық қыламын деп шынайы ниет қылдыңыз, бірақ қандай да бір себептермен сол жақсылықты жасай алмай қалдыңыз. Аллах Тағала сіздің сол шыншыл ниетіңізге бір жақсылық жасады екен. Бір жақсылық сізге жазады екен. Егер оны жасайтын болсаңыз, 10 жақсылық жазады кемінде. 10-нан 700 есеге, 700-ден одан да көп есеге артырады. Ал ол артырулардың себебі осыдан алдыңғы сабақтарымызда айтылды. Яғни Имам Абдурахман Ас-Саадидің рахимахулла "Асбабу мудаафатил ужур", сауаптарды арттыратын себептер атты керемет кітабын түсіндірген кезімізде айтып кеттік. Баракалафикум. Ол сабағымыз YouTube каналымызда, Telegram каналымызда бар. Сол жерден толығырақ көріп танысып шықсаңыздар болады. Сөйтіп айтады: "Фанийатун нафиа фи истиқбали Рамадан науан". Енді қалай ниет қылу керек екеніміз? Рамазанда адамға пайда беретін ниет екі түрлі болады дейді. أحدهما نية مجملة، برنشت جالب نيت، بأن ينوي أن يستكثر فيه من الخيرات. برنشت نيت جالب نيت، جاسلك تارد جاساي من جاسلك تارد كوبري جاسا وغاتر سام من ديجن جالب ترد ديجن نيت كن. والأخرى نية مفصلة، يكنش نيت تنتر تفصيلي نيت، يعني بيان دالغان نيت. айтады ол қалай болады екен? بأن ينوي العبد فيه أنواعا يعينها في قلبه من صيام
وقيامين وقراءة قرآن وصدقة وإحسان. Біріншісі жалпы жақсылықтарды жасаймын деп жалпы түрде ниет қылса, екінші түрде жеке-жеке белгілеп баяндайды ниетін. Мысалы, яғни тілмен айтпайды, жүрегінде көбірек ораза ұстасам екен, қабыл болған оразаға қадам бассам екен, намаз оқсам екен түнде тұрып, бес уақыт намазды мешітте оқуға тырыссам екен, Құран оқуды көбейтсем екен, көп хатым қылуға тырыссам екен, садақа беріп жақсылықтардың түрін жасауға көбейтуге ұмтылсам екен деген сияқты ниетті жүрегінде байлайды. Көрдіңіз бе? Осымен ниет екі түрлі болады екен. Бірінші жалпы түрдегі ниет, екінші баяндалған жеке-жеке байланған ниет. Баракалла фикум. Сонымен екінші негіз бұл ниет екен. Бірінші негіз дұға болды. Екінші негіз шынайы тілек білдіріп, шынайы ниет таныту. Енді үшінші негізді айтады. الأصل الثالث أن يهيئ العبد نفسه بتبصيرها بأن منفعة العمل فيه صالحا هي لنفسه. Енді қараңыздар, дұға қылды, Рамазанға жетті, ниетін дұрыстады және сол амалдарды жасап жеткен жатқан кезінде үшінші негізді есіне алу керек дейді. Ол не негіз екен? Өзінің нәпсісіне білдіру керек, үйрету керек. Не нәрсені? Қандай да амал жасасаң, өзіңнің пайдаң үшін, біреу үшін жасама деген нәрсені үйрету керек дейді. فَيَنْبَغِي عَلَيْهِ أَنْ يَغْتَنِمَ مَا وَسَّعَ اللَّهُ فِيهِ وَفَسَحَ مِنْ أَجَلِهِ وَمَا أَبْقَى لَهُ مِنْ قُوتِهِ فِي الْأَعْمَالِ الصَّالِحَةِ يُحَرِّكُهُ إِلَى ذَلِكَ قَوْلُهُ تَعَالَى. Яғни Аллах тағала оған мұрсат беріп, оған мүмкіндік беріп, осы айға жеткізіп отырғандығын есіне алып, сол нәрсені тиімді пайдалану керек. Аллах тағалаға ол айда көп құлшылық ғибадаттарды жасау арқылы шүкір ету керек дейді. Сол үшін амалдарды жасауды көп ету керек. Ол нәрсеге итермелейтін мына келесі аяттар болады дейді оған. Яғни адам баласы амалдардан жалығып жатса, немесе амалдарды басқа нәрселер үшін жасап кетіп жатса, осы аяттарды есіне түсірсе, оған бір мотивация болады. Аллах тағала Құранда не деді? Мен амила салихан фали нафсихи ва мен асаа фалайха. Кімде кім жақсылық жасаса өзі үшін, ал жамандық жасаса өзінің зияны үшін деді. Яғни жақсылық жасасаңыз өзіңіздің пайдаңыз үшін, жамандық қылып қойсаңыз өзіңіздің зияныңыз үшін екен. Аллах тағалаға сіздің жақсылығыңыздан немесе жамандығыңыздан ешбір пайда да зиян да болмайды. وَقَوْلُهُ سُبْحَانَهُ. Және тағы да мына Аллах тағаланың сөзін есіне алу керек дейді. فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا. Кімде кім көзі ашылуды қалап ақиқатты іздесе өзінің пайдасы үшін, ал кімде кім ақиқаттан көз жұмып теріс бұрылса өзінің зияны үшін деді. وَقَوْلُهُ سُبْحَانَهُ. Тағы да мына аятты есіне алу керек дейді. وَقَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Расында өзінің нәпсісін тазартқан адам фәләхқа жетті дейді. Фәләх дегеніміз не? Фәләх дегеніміз тозақтан құтылып жәннатқа кіру. Құтылу мағынасында келеді. Сол үшін біз күніне 5 уақыт намазының алдында азан шақырылған кезде хайя алас-сала, хайя алал-фәләх деген сөздерді естейміз. Намазға келіңдер, намазға асығыңдар және құтылуға асығыңдар деп жатыр. Құтылуға асығыңдар дегені тозақтан құтылып жәннатқа кіруге асығыңдар, соның қамын жасаңдар деп жатыр. Өйткені тозақтан құтылып жәннатқа кіру бұл ең үлкен бақыт екен. Аллах тағала Құранда айтқандай: "Фаман зухсиха анин-нари удхилал жанната фақад фаз". Кімде кім тозақтан құтылып жәннатқа кірсе, міне нағыз бақытқа, нағыз жеңіске, нағыз жетістікке қол жеткізді дейді. Сол үшін өз-өзінің нәпсісін тазартқан, өз-өзін тәрбиелей білген адам бұл фалахқа, яғни құтылуға жеңіске жетті дейді. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Және өзінің нәпсісін кірлеткен адам ол қасірет шекті дейді. Күнәлармен, Аллах тағалаға қарсы келулермен, жамандықтарды, зұлымдықтарды жасаумен өз-өзінің нәпсісін кірлеткен адам, жанын кірлеткен, ішкі дүниесін кірлеткен адам ол қасірет шекті дейді Аллах тағала. Аллах тағала ол адамның
ертең қияметте шығынға ұшырайтындығы жайында айтып жатыр. Ва қаулуху субхана, және басқа аятта Аллах та айтқандай, фаман ихтада фалинафси ва ман далла фа иннама йадиллу алейха. Кімде кім туралыққа келіп жатса, өз үшін. Ал адасып жатса, өзінің зияны үшін деді. Яғни туралыққа бет бұрсаңыз, тура жол ұстансаңыз, өзіңіздің пайдаңыз үшін, дүние ахиреттегі пайдаңыз үшін. Ал адасып кетіп жатсаңыз, сіздің адасуыңыз тек өзіңізге зиян береді. Тек өзіңізге зиян береді. Аллах Тағалаға оның ешбір пайдасы да, зияны да тимейді. Ва аляму рахимакумуллах, аннал абда иза ақада азмаху аля залика, муаррифан нафсаху би аннал хайра ли нафсихи. وَإِذَا اكْتَسَبَ شَرًّا فَعَلَيْهَا بَعَثَهُ ذَلِكَ إِلَى اخْتِنَامِ أَوْقَاتِ رَمَضَانَ بِمَا يُقَرِّبُهُ إِلَى اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَكَانَتْ تِلْكَ النِّيَّةَ سَدًّا مَنِيعًا يَحُوطُهُ مِنَ السَّيِّئَاتِ. Қараңыздар, енді қорытындысын айтып жатыр. Осы ниеттердің, осы аяттарды еске алудың қорытындысын айтып жатыр. Егер адам қандай да бір жақсылық жасаса, өзінің пайдасы үшін жасап жатқанын білсе, және қандай да бір жамандықтар жасаса, өзінің зияны үшін жасап жатқанын сезіне білсе, онда оның сол білімі, сол сезімі, және жақсылықтарды жасаймын, өзім үшін жасаймын, өзімнің дүние ахиреттегі пайдам үшін жасаймын деген ниеті оны жамандықтардан тосатын бір қорған болады дейді. Бекем қорған болады дейді. Көрдіңіздер ме? Бірінші, сіз мотивация аласыз, және мотивация алып, жақсы амалдарды жасап, ниет білдіргеннен кейін, тілек танытқаннан кейін, сол нәрсе сізді жамандықтардан сақтайтын бір бекем қорғаныс болады екен. Бұл үшінші негіз. Бірінші негіз не екен? Дұға. Екінші негіз шын ниетпен қарсы алу. Үшінші негіз қандай да бір жақсылық жасасам өзім үшін, қандай да бір жамандық жасасам өзімнің зияным үшін деген нәрсені біліп сезіну дейді. Төртінші негіз айтады, аль-аслу рабиъ ан юхайя нафсаху бима'рифати ахкам ас-сиям. Адам енді Рамазанға кірмес алдын не нәрсені білу керек дейді? Рамазанның үкімдерін білу керек. Рамазанның үкімдерін білу керек. Қала тааля, ва ман ахсану динан мимман аслама вачхаху лиллахи ва хуа мухсин. Жүзін Аллахқа бұрып, ықыласты ихсан күйінде Аллах Тағалаға жүзін бұрған, Аллах Тағалаға толық мойынсынған адамнан кім жақсырақ дейді? Кімнің діні ол адамнан, ол адамның дінінен қарағанда жақсырақ, мықтырақ дейді. Әй, яғни ла ахада ахсану динан мимман аслама вачхаху лиллахи мухлиса ва кана мухсинан фи динихи. Яғни Аллах Тағала үшін жүзін бұрып, Аллахқа толық мойынсынған ықыласты пендеден дінінде керемет болған, дінінде одан оза түсетін ешкім жоқ дейді. Уал ихсану фид-дини, енді діндегі ихсан, діндегі жақсылық дегеніміз не? Айтады, якуну бисулуки фихи вафқа суннати наби саллаллаһу алейхи салам. Ихсан дегеніміз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи саламның сүннетіне сай болу. Қандай да амал жасасаңыз, бірінші кезекте ықыласты болу, екінші кезекте пайғамбар сасамның сүннетіне сай болу. Ықылас пен сүннетке сай болу бұл амалдың қабыл етілу екі шарты. Амалдың қабыл етілудегі басты екі шарты. Өйткені қандай да бір амал ықыласты болмаса, қабыл етілмейді. Ықыласты болып, сүннетке сай болмаса, ол да қабыл етілмейді. Ықылассыз және сүннетке сай болса, ол тіптен қабыл етілмейді. Қашанға дейін? Қашан ықыласты және сүннетке сай болғанға дейін. Баракалла фикум. Сол үшін Құранда Аллах Тағала не деді? Аллази халақал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала. Аллах Тағала өлімді, сосын өмірді жаратты дейді. Қараңыздар, өлімді жаратты бірінші, сосын өмірді жаратты. Өйткені бұл өмір ақыреттің қасында өлімге тең екен да. Нағыз өмір өлімнен кейін басталады деп жатыр Аллах Тағала. Біз осы өмірде бір өмір сүріп, кейін өліп кететін сияқты жүреміз ғой. Иә, біздің бұл өміріміз ақыретке қарағанда өлім сияқты. Нағыз өмір өлімнен кейін басталады деп жатыр Аллах Тағала. Ол сондай, Аллах өлімді жаратты, сосын өмірді жаратты.
Не үшін сендердің қайсыларың оған деген құлшылық ғибадатта жақсырақ болуларыңды сынау үшін деді. Қайсыларың жақсырақ құлшылық ғибадаттар жасайтындарыңды сынау үшін деді. Аллах Таала аксару амала деп айтқан жоқ деді ғалымдар. Көп амал жасауларыңды сынау үшін деген жоқ. Қайсыларың жақсырақ ықыласты болған, ихсан күйінде болған амал жасауларыңды сынау үшін деді. Ай ахласуху ва асвабуху деді. Яғни түсінетке сай және ықыласты болған амал жасауларыңды білу үшін, сол нәрсені сынау үшін Аллах Таала әуелі өлімді, сосын өмірді жаратты дейді. Сосын айтады: "Уал қадиму иля Рамадан яхтаджу иля таърифи нафсихи би ахками шаръи фи Рамадан". Сондықтан бауырлар, сүннетке сай амал жасай білетін болсақ, ол аз амал болса да сол нәрседе береке, бақыт болады. Ал біз қаншама көп амалдарды жасасақ та, қаншама амалдарды жасап бір-бірімізбен озып, жарысып жатсақ та, егер ол амалдарымыз сүннетке сай келмейтін болса, одан түк пайда шықпайды. Одан түк пайда болмайды бізге. Сауап алудың орнына күнә алмыз мүмкін. Өйткені сүннетке қарсы келу ол жеке алдына күнә болып табылады. Солшын айтады: "Уал қадиму иля Рамадан яхтаджу иля таърифи нафсихи би ахками шаръи фи Рамадан, фаятааллму ма ятааллақу фихи би ахками сиям ва гайриха". Айтады: "Рамазанға кіріп жатқан адам Рамазанның үкімдерін үйрену керек" дейді. Сондықтан оразаға, Рамазанға қатысты үкімдерді оқып үйрену қажет. Сабақтар болса сабақтар тыңдау керек, кітаптар болса кітаптар оқу керек. Тағы да басқа сұрақ-жауаптар болса, соларды оқып дайындау керек дейді. Рамазанның үкімдеріне қатысты өзіне бір білім жинау керек. Хатта иза амила кана амалуху саваба. Өйткені кімде-кім білім алмайтын болса, білімсіздіктің үстінде құлшылық ететін болса, онда оның дұрыс жасаған нәрсесінен қарағанда дұрыс емес, бұрыс жасаған нәрселері көбірек болады. Өйткені қателеспесем Абдулла ибн Мубарак рахимахуллах айтты, не деді? Кімде кім егер Аллахқа білімсіз құлшылық ететін болса, онда дұрыстаған нәрсесінен қарағанда бұзып алған нәрсесі көбірек болады деді. Дұрыстаған нәрсесінен қарағанда бұзып алған нәрсесі көбірек болады деді. Сол үшін бізде білім амалдан бірінші тұрады. Имам Бухари рахимахулла өзінің сахихында не деді? Әл-илму қабла әл-қаули вәл-амал. Білім амалдар мен сөздерден бірінші тұрады деді. Аллах Таала Мухаммад сүресінің 19-шы аятында не деді? Фаалам аннаху ла илаха илляллах вастағфир ли занбик. Біл деді, расында Аллахтан өзге құлшылыққа лайықты ешбір тәңір жоқ, сосын күнәларың үшін кешірім сұра деді. Аллах Таала күнәлардан кешірім сұраудан бұрын білуді бұйырды. Білімді бұйырды. Сол үшін білу керек адам, үйрену керек. Құранда Аллах Тағала елшісіне ескертіп айтады: "Уа құр робби зидни илма", сен дұға қыл, "Раббым менің білімімді арттыр" деп дұға қыл дейді. Ибн Хаджар, Хафиз Ибн Хаджар рахимахулла айтады: "Құранда ешбір аятта, ешбір амалға қатысты арттыр" деп бұйрық келмеген дейді. Тек білімге осылай бұйрық келген жеке түрде дейді. Бұл білімнің басқа амалдардан қарағанда артықшылығына дәлел дейді. Білімнің артықшылықтары, білімнің ерекшеліктері жайында сөз қозғайтын болсақ, өте көп болып кетеді. Уақытымыздан тыс, мәселеден тыс шығып кетеміз. Оны иншалла басқа сабақтарымыздан тыңдап аларсыздар. Енді айтады, өйткені فَإِنَّ الْعَبْدَ يَجِبُ عَلَيْهِ أَنْ يُقَدِّمَ بَيْنَ يَدَيْ مَا يَجِبُ عَلَيْهِ مِنَ الْعَمَلِ الْعِلْمَ الَّذِي يَتَعَلَّقُ بِذَلِكَ الْعَمَلِ. Өйткені қандай да бір пенде, қандай да бір іске кірісер алдын сол нәрсені білу қажет дейді. Сол нәрсеге қатысты ода білім болу керек дейді. فَمَنْ وَجَبَ عَلَيْهِ صِيَامُ رَمَضَانَ وَجَبَ عَلَيْهِ أَنْ يَتَعَلَّمَ مَا يَتَعَلَّقُ بِهِ مِنَ الْأَحْكَامِ. Сондықтан кімде кімге Рамазан оразасы парыз болатын болса, оған Рамазанның оразасының үкімдерін, Рамазанның оразасы жайындағы білімдерді үйрену уәжіп болады дейді. Әл-васаил ләха ахкамул мақасид деген қағида бар. Васаил дегеніміз себептер,
максаттардың үкімін алады деген шариғи қағида бар. Яғни мақсат басты нәрсе ол Рамазанның оразасы. Енді Рамазанның оразасын ұстауым үшін Рамазанның оразасымен байланысты болған барлық нәрселерді біліп үйрену бізге парыз болады жет. Мысалы, біз намаз оқуымыз бізге міндет. Мұсылмандарға 5 уақыт намаз оқу парыз. Кез келген әрбір мұсылманға парыз. Шамасы келеді ма, келмейді ма, жүкті әйел ма, емізуші әйел ма, ол жерде ешбір айырмашылық жоқ. Барлығына бірдей парыз. Енді тек жындыдан, балиғат жасына жетпеген адамнан, хайыз және нефас қаны келген әйелден намаз түседі. Қалған барлық адамға намаз парыз. Енді намаз оқуымыз үшін бізге намаздың үкімдерін үйренуіміз керек. Намаздың үкімдерін үйренуіміз керек. Ал намаздың үкімдерінің ішінде дәрет алу деген нәрсе бар. Дәреттің үкімдерін үйренуіміз керек. Яғни намаз бізде мақсат, басты мақсат намаз болғандықтан, намазбен байланыс етілген барлық нәрсені үйрену бізге парыз бола түседі. Намаз оқуымыз парыз болғаны себепті дәрет алуымыз да парыз бола түседі. Намазды үйренуіміз парыз болған себепті дәреттің үкімдерін де үйренуіміз парыз бола түседі. Дәл сол сияқты ораза бізге парыз болса, сол оразамен байланысты болған, оразамен байланысты етілген барлық нәрселерді үйрену бізге парыз бола түседі. Уахиру дауана анильхамдулиллахи роббил аламин. Сөздеріміздің соңында барлық мақтау Аллахқа болсын деп айтамыз. Аллах субхан тағала баршамызға Рамазанда амалдары қабыл етілген құлдардың қатарынан болу бақытын нәсіп етсін. Аллах тағала баршамызды Рамазанға аман есен жеткізсін және Рамазанда ниеттері шынайы болған, тек Аллахтың жүзін қалаған құлдарының қатарынан етсін. Аллах субхан тағала жақсырақ білуші. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк.